Жасөспірімдермен жастардың арасында боксқа деген қызығушылық жылдан жылға артып келеді. Елімізде олимпиада ойындарының тізіміне кіретін спорт түрлеріне деген қолдау да күшеюде. Жастардың арасында республикалық чемпионат ұйымдастыруда жақсы дәстүрге айналған. Семейде чемпионатқа облыстық іріктеу кезең өтті. Толығырақ келесі бейне материалда. Іріктеу кезеңі 2007-2008 жылғы жастар және 2009-2010 жылғы жасөспірімдер арасында өтті. Әрбір жас санаты 15 салмақ дәрежелері бойынша сайысты. Жарысқа Аягөз, Абай, Ақсуат, Үржар, Көкпөкті, Барадулиха және Бесқарағай аудандарымен Семей қаласынан келген жалпы саны 174 спортшы шаршалаңда өнер көрсетті. Бүгін міне жартылай финал, ертең ақтық сайыс. Осылардан ұтқан балалар 1-2 орын алған, 3-ші орын алғандар осы облысымыздың абыройын көтереді. Қазақстанға барады. Қазақстанның аймақтық жарыстары бар, сенген және чемпионат Қазақстанда. Соған осы адмиралтейтер аға жаттықтырушылары. Екі облыстарда екі аға жаттықтырушылар, біреуі Шалқар Байсарин, біреуі Ержан Бекішев деген. Облыстық іріктеу кезеңінің қатысушысы Мадияр Әбдікәрімов Қазақстан чемпионатында облысымыздың намысын қорғайтын былғары қолғап шебері. 54 келі салмақта жекпе-жекке шыққан спортшы жарыстың жоғары деңгейде өткенін айтты. Бұл жарыс бізде Атырау қаласындағы Қазақстан чемпионатына іріктеу жарысы. Осы жарыс өте жақсы деңгейде өтіп жатыр. Енді осы жарыс сәтті өтіп, көптеген чемпиондар болсын. Іріктеуден өткен боксшылар бұдан әрі Қазақстан чемпионатына дайындықты бастайды. Жастар Ақтау қаласында жаттықса, жасөспірімдер Атырау қаласында республикалық жарыста жеңіске жету үшін шыңдалады. Бұл жарыс алдыда болды. Қазақстан біріншілігіне іріктеу болып табылады. Және де өзіңіздеріңіз қарағандай жақсы, бүгінгі жартылай кездесулер жақсы кездесулер болып жатыр. Мықтылар жеңіске жетіп, солардың ішінен ең мықтысын біз іріктеп, алдыда болатын жарыстарға таңдап аламыз. Еліміз әрдайым өзінің былғары қолғап шеберлерімен мақтанатын. Қазірдің өзінде қазақ бокс мектебінен шыққан спортшыларды бүкіл әлем мойындап отыр. Жастар мен жасөспірімдер арасындағы республикалық чемпионатта жеңіске жеткен боксшылар ары қарай еліміздің намысын қорғау үшін халықаралық жарыстарда бақтарын сынайтын болады. Сұлтан Жоламанов, Алина Збергенова, Ертіс Көшерхан, Семей телеарнасы.